Мен Елдос Тұрсынғалиұлы, Қазақстан Республикасының азаматы, Алға Қазақстан партиясының бастамашыл топ мүшесімін. Біздің партиямызды Қазақстан Республикасының партиялар туралы заңына байланысты тіркеуді талап етемін. Сейчас мы собрались у департамента юстиции города Шымкент для того, чтобы еще раз в очередной раз показать, что мы живые, что мы реальные люди, что мы требуем, чтобы зарегистрировали нашу партию. Сегодня мы пришли показать и заявить о том, что мы живые, для того, чтобы Министерство юстиции увидело, что мы реальные люди, те, которые хотим перемен и регистрации нашей партии. Біздің мақсатымыз партияны тіркеу. Сондықтан бәріңізді Алға Қазақстан партиясын қолдауға шақырам. Құрметті достар, өздеріңіз білесіздер, Қазақстан елінде, Қазақстан республикасында оппозициялық Алға Қазақстан деген партия ұйымдастырылып жатыр. Ұйымдастыру комитеті көп тіркелсек, қанша еңбек етіп, осы әділет министрлігіне қанша рет құжат өткізді. Алайда айта кетерлігім, бұл жұмыстың барлығы соңында қаржыға тоқталады. Сондықтан егер әрқайсыңыз кемде 1000 теңгеден бізге қаржы көмек қолын көрсетіп жатсаңыздар, құптап болатын еді. Бұл қаражаттар тек қана партияның жұмысына ғана жұмсалатын болады. Бұл жерге күнделікті әлеуметтік желідегі жұмыстар да кіреді. Сондықтан егер қаржылай көмек көрсеткіңіз келетін болатын болса, бұл бейнеде қажетті реквизиттерді жазып қалдырып кетеміз.